абай облысында өрттен қаза тапқан орманшылардың отбасыларына қазақстан халқына қорынан 7 миллион теңгеден кәмелетке толмаған әр балаға 2 миллион теңгеден түленеді. сонымен қатар 40-тан астам жоғары оқу орны өрттен зардап шеккен отбасылардың студенттеріне грант пен жатақханадан орын беруге дайын оған қоса ақылы негізде оқитын студенттер мен магистранттарды грантқа ауыстыру көзделген одан бөлек мемлекет басшысының тапсырмасы бойынша абай облысындағы өрттен қаза болғандардың отбасына мынадай қолдау шаралары көрсетіледі Жаниядағы кәмелеттік жасқа толмаған балаларға республикалық бюджеттен асыраушысынан айырлу бойынша жәрдемақы беріледі сол сияқты мемлекеттік әлеуметтік сақтандыру қорынан бір жолғы әлеуметтік төлемақы тағайындалады сонымен бірге қажетті жиһазбен жабдықталған тұрғын үймен қамтамасыз етіледі бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорынан жерлеуге арналған бір жолғы төлем беріледі сондай ақ несиелерді есептен шығару үшін қайтыс болған адамдар мен олардың отбасыларының несиелік жүктемесі анықталады